Баршаңызға сәлем. Мен мына емен ағаштарым отырғызылған қоршауға келіп, арам шөптерін жұлдым. Әне, арам шөп жұлып балапандарға бергем. Жеп жатыр. Міне, мыналар уже 3 жылда өсіп қалғандар. Менің белімнен асады. Осы екеуі ең биігі. Міне, мынау и мынау. Сосын үшінші орында мынау. Қалғандары уже одан аласа. Енді санына керек болсақ, енді әжептәуір азайды. 1, 2, 3, 4, міне, бесеу, алтау, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Бұдан 2 есе көп отырғызылды. Енді мына қатар ғана толық сақталған. Қалғандарында, міне, осы ғана. Енді бұлардың не істерімді білмеймін. OLX-те мен кезінде сатқанда, күзде отырғызып, көктемде шығады ғой, баклажкаға салып, бір бірлеп отырғызғанда, мен 1500-нан сатқам. Енді бұлар Ақмоланың, біздің жердің аязы мен боранына шыдап, содан қалған енді емендер. Шамамен бір 4 жылдық емен ағаштары. Мына менің беліммен бірдей, вот екі ұзыны бар. Осындай нәтиже шықты 4 жылда. Енді астынан мына жерде кесілетін жерлері бар. Олар кішкене бойларын өсіретін, ұзындығына қарай.